Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Қош тайлақ, Жетісу жұрты тақиялы періштемен қоштасты. Бүгін қысқы ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Облыста 13 мыңнан аса түлек білімдерін сынға салды. Жанр әдеби клубы құрылды. Алғашқы шара Мұқағали Мақатаевтың 90 жылдығына арналды. Оңтүстік Кореяда 25 қазақстандық жазасын өтеп жатыр. Тағы 26 азаматтың үстінен қылмыстық іс қозғалған. Бүгін парламент мәжілісі екі ел арасында сотталған азаматтарды алмасу туралы шарт жобасын мақұлдады. Демек, Корея соты үкіммен сотталғандар енді жазасын отанда өтейтін болады. Бұл мәжілістің жалпы отырысында белгілі болды. Келісім күшіне енген бойда сотталған қазақстандықтарды елге қайтаруға мүмкіндік туады. Бұл келісімде азаматтың да таңдауы ескеріледі. Егер екі ел заңдарында сәйкессіздік туындаса, сот үкімі қайта қаралады. Алайда жазаның сипаты мен мерзімі Корея тағайындаған жазадан ұзақ болмауы тиіс. Осы күні Кореяда 25 қазақстандық азамат жазасын өтеп жатыр. Ал біздің елде Кореяның бір азаматы бас бостандығынан айырылған. Сотталған адам мынандай жағдайларда беріледі. Егер сотталған адам біздің не Кореяның азаматы болып танылса, сот үкімі заңды күшіне енген болса, беру туралы сұрау салу алынған кезде кемінде бір жыл өтейтін мерзімі қалса, жасаған әрекеті екі жақта да қылмыс болып танылса, сотталған адам өзін беруге ниет білдірсе, екі мемлекет өзара беруге келіссе, осы талаптар сақталмаса, сотталған адам берілмейді. Ауыл мектептеріндегі ең үздік оқушыларды педагогикалық мамандықты таңдауға үгіттеу керек дейді мәжіліс депутаты Жұлдыз Сүлейменова. Оның пікірінше оқушылар ауылда немесе қалада тұрғанына қарамай сапалы білім алуы тиіс. Ол үшін мектептерге білікті кадрлерді тарту керек. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында Жұлдыз Сүлейменова білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетовке депутаттық сауал жолдады. Мектептерде білікті мамандардың жоқтығынан ата-аналар ақы төлеп балаларын қосымша оқытуға мәжбүр. Бұл білім алуда әлеуметтік теңсіздікті тудырып отырғанын айтты. Оған қоса жоғарғы оқу орындарында педагогикалық біліммен қатар педагогикалық тәжірибе уақытын ұзартуды да ұсынды. Қазіргі замандағы жаңа инновациялық педагогикалық технологияны әдіс-тәсілдерді студенттерге тиімді үйрету мақсатында онлайн негізде еліміздегі новатор ұстаздардың авторлық курстарын ұйымдастыруды ұсынамыз. Бүгін елімізде қысқы ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Талапкерлердің білім сынағы ақпанның 5-не дейін жалғасады. Алматы облысында 14 тест өткізу пункті бар. Мұнда өтініш білдірген 13 мыңнан аса түлек білімдерін сынға салды. Алматы облысында биыл 17696 түлек мектеп бітіреді. Олардың 74,2% қысқы ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруға өтініш білдірген. Алғашқы күні 1900-і сынақ тапсыруы тиіс. Бірі Бауыржан Қадырханов, ол нөмірі 28-ші мектеп лицейінің алтын белгі үміткері. Мен география және де ағылшын пәнін таңдадым. Туризм саласының маманы атанғым келеді. ОБТ-ға дайындық өте күшті өтті. Күнделікті өз білімімізді шыңдадық. Енді осы білімімізді сынайтын уақыт келді. Елдегі епидахуалға байланысты сынақта барлық санитарлық талап сақталады. Өңірдегі 14 тест өткізу пунктінде 13 шлекпен талапкерлер сынақ тапсырады. Ұлттық бұрынғай тестілеудің өткізу қағидаларында айтарлықты өзгеріс жоқ. Бұрынғыдай ұлттық білім беру тестілеуді өткізу пункттеріне барып, қағаз жүзінде 5 пәннен түлектер тестілеуді тапсыруда. Ережеге сәйкес қаңтар айында өткізілетін ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі тек қана жоғарғы оқу орындарында құжат тапсыруға ақылы түрде оқуға мүмкіндік алады. Алматы облысында қыстағы ұлттық бірыңғай тестілеудің алғашқы күні 31 оқушы келмепті. Оны ереже талапты бұзған үшін сынаққа жіберілмеген. Айта кетейік, ел бойынша бұл жолы ұлттық бірыңғай тестілеуге 120 мыңнан аса талапкер қатысуы тиіс. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Сәрсенбінің таңында Жетісу жұрты тақиялы періштені ақтық сапарына шығарып салды. Қоштасу рәсімі туған ауылы Көксу ауданы Еңбекшіде өтті. Барлық санитарлық нормаларды сақтай отырып, көпшілік
Әлімғазыр Айымбековпен қимай қоштасты. 86 жасына қараған шағында дүниеден озған аңыз тұлғаны ел жұрты нағыз періште етте беске алды. Ғибратты ғұмырында ұрпаққа көрсеткен өнегесі өсиеті өшпестей. Қаралы митингте елбасы Нұрсұлтан Назарбаев, Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев, мәдениет және спорт министрі Ақтоты Райымқұлова, Қазақфильм президенті Ахан Сатаевтардың марқұмның жақындары мен туыстарына көңіл айту жеделхаттары оқылды. Орны толмас қазаға Алматы облысының әкімі Амандық Баталов та қайғыра көңіл айтып, қазанама жолдады. Ол қазақ кино тарихында ұмытылмас бейнесімен өзіндік ізін қалдырған талант иесі. Жарқын бейнесі мәңгілік ел жадында сақталады деді аймақ басшысы. Айта кетсек, Әлімғазы Райымбеков, он баланың әкесі жары Гүлжауар Айтжанқызымен 63 жыл жұп жазбай келді. Артында 5 ұл, 5 қыз қалды. Жарым еді ғой менің жаным ау. 62 жыл өмір сүрдік қой жаным ау. Қол ұстасып жүрдік қой жаным ау. Халықтың адамы. Құдай иман байлығын берсін. Жатқан жер жайлы болсын, топырағы торқа болсын қарам. Иманды болсын Әлімғазаға. Ол талай рет біздің үйде болды. Қонды, тұрды, менің әкем тұр. Екеуі жұмыс істеді. Мен өте, ол менің жүрегімде қалады. Иман болсын. Киноға келді, знаменитый болды. Иә, сосын қайтан ауылға келді. Нағыз, нағыз қазақтың адамы. Қазақстанда эпидемиологиялық ахуал қиындап барады. Мәселен, өткен тәулікте 1134 адамнан коронавирус анықталды. Оның 198-і Нұрсұлтан қаласының тұрғыны, 151 науқас Павлодар облысынан. Инфекцияны жұқтырғандар қатарында Ақмола облысы мен алматылықтар да көп. Жалпы елде індетпен күресіп жатқан 25038 науқас бар. 307 адамның жағдайы ауыр, 34 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Облыста коронавирустық өсім 0,8%-дан 1,1%-ға ұлғайды. Мәселен, соңғы тәуліктің өзінде аймақта 92 жағдай тіркелді. Оның 36-сы облыс орталығында анықталды. Талдықорғанда індет күшейіп, қызыл аймаққа кірді. Ал облыста эпид ахуал сары түсті. Соның ішінде Ескелдімен Ұйғыр ауданында эпид түсі сары түске өзгерді. Өңірде эпидемиологиялық жағдайларды санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары баяндады. Асхат Шарапиев баспасөз жиынында жаңа қаулыдағы өзгерістер мен шектеу шараларын айтты. Номері 2-ші қаулысына сәйкес 21-ші қаңтардан қоғамдық тамақтану орындары сағат 8-ден 22-ге дейін жұмыс жасайды. Жексенбі күндеріне жабық базарларға шектеу қойылады. Спа-центрлер, сауналарға тыйым салынады. Діни мешіттер, шіркеулер ол жерге жұмыс тоқтатпайды, бірақ топтасқанға тыйым салынады. Бұл қаулы Алматы облысына қарасты. Алматы облысында 2020 жылы сыбайлас жемқорлықпен 144 лауазымды тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Олардың 36-сы бірінші басшылар. Бұл туралы департамент басшысы Ернар Мақажанов Жетісу медиа алаңында баяндады. Жылдық қорытындылап алдағы жоспарлармен бөлісті. Айтуынша, былтыр облыста сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментімен 277 қылмыстық құқық бұзушылық тіркелді. Оның 84%-дан астамы сыбайлас жемқорлыққа жатады. Жалпы ең көп таралған жемқорлық қылмыс парақорлық. Аймақта пара алу 75, пара беру бойынша 117 жағдай тіркелді. Ал жеңішінен жалғасқан жемқорлыққа аса бейім салалар, кеден, құрылыс, жер қатынастары, түкш және білім мен денсаулық сақтау саласы. Біз енді осы 20-шы жылы аса ауыр істермен айналысып отырмыз. Жедел іздестіру сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес бойынша. Қазіргі таңда енді 36 басшыларын лауазымдар алып отқан іс қозғалған оқушыларға. Олардың арасында 8 облыс басшыларына, 8 қала, 13 аудан және 3 ауыл аумағының басшылары.
Истин көзін тапқан нәсіптің өзін табады. Өңірде еңбек бағдарламасымен ісін ілгерілеткендер қатары артып келеді. Бір ғана өткен жылдың өзінде 1049 жетісулық мемлекеттік бастамамен грант алған. Соның 700-і бүгінгі күні кәсібін дөңгелетіп отыр. Басым бөлігі Талғар ауданында. Нұрболдың негізгі мамандығы IT маманы. Қолына дипломын алған соң жұмыс іздеп сабылмапты. Бірден өз кәсібін ашуға талпынған. Алғашында жастар арасында сұранысқа ие пейнтбол ойынын ұйымдастырып бастаған. Кейін шағын орталық ашып, құрал саймандар алу керек болады. Жас кәсіпкердің бұл ойын еңбек бағдарламасы іске асырды. Арнайы оқудан өтіп, кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгеріп, 550 мың қайтарымсыз несие алды. Ендігі жоспарым, енді масштаб берем әне. Кеңейтіп, ауқымын үлкейтіп, қосымша автоматтар алу керек. Және де бірнеше точкасын ашу керек. Потому что бізде екі базамыз бар. Қазір Талғар қаласында лабиринт деген база, спортивный деген база. Ол жерде разный сценарий бойынша ойнайды. Захват флагқа, победаға деген сияқты. Енді қосымша басқа қалалардан тура осындай тағы бір пинболный клубтарды ашу ойымызда бар. Мемлекеттік бағдарлама шарапатын Эллада көріп отыр. Мүмкіндігі шектеулі болса да өмірге құлшынысы жоғары. Медицина мамандығын меңгерген оқыған тоқығанын қазір кәдеге жаратып отыр. Аудан орталығынан массаж кабинетін ашты. Грант я получила 555-600. Кәсіп ашу бұрыннан ойымда жүрді. Жүзеге асырсам деген ниетпен кәсіпкерлер палатасына бардым. Олар еңбек бағдарламасынан ақпарат берді. Айлық курсынан өтіп, жоба құрып, артынша қайтарымсыз грантқа ие болдым. 500 мың теңгедей қаржалып, құрал жабдықтар керекті заттар сатып алдым. Енді міне, өз жұмысым, өз орталығым бар. Өте қуаныштымын, алғысым шексіз. Өткен жылы ауданда екі қолға бір күрек іздеп жүрген азаматтарды еңбекпен қамту үшін 150-ден аса жоба іске асты. Бұл бағытқа жұмыспен қамту орталығына 82 миллион теңге бөлінді. Нәтижесінде қысқа мерзімді кәсіптік оқыту, қаржылай қолдау шаралары жүргізілді. Негізінен 200 айлық есептік көрсеткіш, сомасы 550 мың. Өткен жылы ол құрал саймандар, еңбек құралдары құсар сатып алуға берілді. Қаржылған екі қатысушы жылжай ашып өз кәсібін бастаған. Бүгінде барлығы да істерін дөңгелетіп отыр. Тағы бір айта кететіні бағдарламаның екінші бағыты шағын несиелеуді көздейді. Бұл жылдық 6%-ден кепілмен оларға несиелер беріледі. Еңбек бағдарламасынан бөлек облыста кәсіпкерлікті қолдауға бастау бизнес жобасы да іске асырылып келеді. Бастамамен биыл 2900 адам оқытылады. Азаматтардың жаңа бизнес идеяларын дамытуға 1,5 миллион теңгеден аса мемлекеттік грант бөлініп отыр. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Талдықорғанда бір күнде 20 отбасына материалдық көмек көрсетілді. Облыстық Жас Отан жастар қанатының еріктілері тұрмысы төмен отбасылар, ардагерлерге және көпбалалы шаңыраққа азық-түлік қорабын таратты. Бұдан бөлек әр үйдің ауласын тазартты. Үлкенге құрмет, кішіге ізет. Жас еріктілердің ұстанымы осы. Олар қайырымдылық шарасын ардагерлерден бастады. Алдымен 85 жастағы еңбек ардагері Рая Мамбетоваға барды. Зейнеткер мүмкіндігі шектеулі қызымен тұрады. Сондықтан жастар көмегіне жиі жүгінеді. Бүгінде олар кейуананы қуантты. Ең қажетті азық-түлік апарып, ауланы қардан тазартты. Жастарым заман болсын, әр уақытта біз сияқты қарттарға көмектесіп тұрсын. Өйткені біз еңбегіміз сіңген адамдарымыз. Бірнеше медалдың егері болдық сол еңбегіміздің арқасында. Рахметімізді айтамыз, жастар аман болсын, халқымыз аман болсын, заманымыз тыныш болсын. Қайырымдылық шарасына жастар бір кісіде атсалысты. Айтуларынша жақсылық жасау егіз. Мұндай қиын кезеңде бір-бірімізге қолдау таныту маңызды дейді еріктілер. Ардагерлерді ардақтайық және бақыт отбасы жобалары аясында бірінші көмек ретінде осы азық-түлік себеттерін тарату жұмыстарын жүргізудеміз. Бүгінгі күнге 20 отбасын азық-түлікпен қамтамасыз еттік. Сонымен қатар осы айдың соңына дейін 100 отбасын біз осы азық-түлік себеттермен қамтамасыз етті жоспарлап отырмыз. Еріктілер өткен жылы 14 мыңнан аса отбасына көмек көрсеткен. Пандемия кезеңінде көмекке мұқтаж жандарға қолдау танытты. Ұйымдастырушылар биыл да осы қарқыннан таймай, игі дәстүрді жалғастырмақ ниетте. Мадина Берікқызы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Жаһан жаңалықтарына тоқталсақ, Қытай жаңа жер серігін ұшырды. Ол ұялы байланыс арқылы дауыс, қысқа хаттар мен өзге де мәліметтерді кез келген ауа райында жіберуге мүмкіндік береді. Ал ақш президенті Дональд Трамп биліктен кетті.
АКШ президенті Дональд Трамп қызметінен кетті. АКШ халқына қоштасу бейне үндеуін жолдады. 4 жыл ішіндегі өзінің жетістіктерімен бөлісті. Президенті қызметте болғанда халық бейбітшілігін сақтағанын айтты. Бірде-бір соғыс ашпағанын мақтанышпен жеткізді. Еңбек жолында атқарылған ауқымды жұмыстарын баяндады. Сөз соңында Ағыйдың жаңа башысына сәттілік тіледі. Айта кетейік, АКШ-тың сайланған президенті Джо Байденді ұлықтау рәсімі бүгін өтті. Қытай ұялы байланысқа арналған жаңа жер серігін ұшырды. Озық қондырға көрші елдің ғарыштық технология академиясы жасаған. Жаңа құрал ұялы байланыс арқылы дауыс, қысқа хаттар мен өзге де мәліметтерді кез келген ауа-райымен барлық уақыт жағдайында жіберуге мүмкіндік бермек. Аталған жер серіктің қызметін қытайлықтардан бөлек Таяу Шығыс, Африка, Үнді және Тынық мұхиты бойындағы елдерде пайдалана алады. Жергілікті мамандардың айтуынша, биыл ғарышқа тағы 21 зымыран ұшыру жоспарланған. Теннистен әлемдегі ең беделді жарыстардың бірі Австралия ашық біріншілігі төңірегінде дау шықты. Жарысқа қатысуға келген 78 спортшы қатаң карантинге оқшауланды. Олар ұшып келген ұшақ жолаушыларынан коронавирус анықталған. Алайда спортшылар әлеуметтік желілерде осы шектеулерге өз наразылығын білдіріп жатыр. Бұл жергілікті халықтың ашуын туғызды. Қарапайым адамдар сабырлық танытып, барлық талапқа төзіп тұрғанда спорт жұлдыздарының тәртіпке бағынбауы ерсі дейді жұрт. Елде қатаң шектеу шаралары қабылданған, алайда бұл теннис ең табысты спорт жобасы болғандықтан ұйымдастырушылар барынша қауіпсіздік шараларын сақтап, оны өткізу туралы шешімге келді. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Аяулым Сансызбаева. Жетісуда жанр әдеби клубы құрылды. Олар ең алғашқы шарасы Мұзбалақ ақын Мұқағалидің 90 жылдығына арнады. Бастау бұлағы ретінде челлендж жариялап, мерейлі жылды ұлықтауды бастап кетті. Қаным менің кеудемді жарып шықты, боз торғайы болының шырылдаған, отан-отан бәрінен биік екен. Мен оны мәңгілікке сүйіп өтем. Осылай челленджді журналист жазушы Нүсіпбай Абдырахым Ағиық ақын Мұқағалидің отан өлеңінен бастады. Шығыс қазақстандық Әбубәкір Қайранға жолдады. Жалпы бірнеше күн бұрын басталса да, әдебиет саласындағы азаматтар белсенді. Бірінен кейін бірі Мұқағали өлеңдерін оқып, желіге жүктеп жатыр. Челлендж жақсы жүріп жатыр. Әр аймақтан, міне бүгін қарағандылық ақындар үнін хатты, Радловтың сөз бар ғой. Күллі қазақ даласы ән салып тұрғандай деп. Біз үшін осы биылғы 2021 жылы күллі қазақ даласы Мұқағали өлеңін оқып жату керек деген бір мақсат челлендждің алда қойған. Ағиық Мұзбалақ ақын болғандықтан біз Мұқағалимен мақтанамыз және соның 90 жылдығын Жетісу өлкесінің адамдары және жанр клубы бастап кету керек деген біз алдыға мақсат қойдық. Мақсат орындалды. Жанр әдеби клубы алғашқы шараны мерейлі жылмен ұштастырды. Жаңа құрылған әдеби ұйымның бұл жыл бойы жалғасатын жалғыз жобасы емес. Кесек жобалары көп. Бірі аудио кітап жобасы. Жетісулық қаламгерлер туындылары дыбысталатын болады. Жазбаша кітаптарының аудио нұсқасын дайындауды жоспарлап отырмыз. Бұл ретте біз Жетісу радиосымен бірлесіп жұмыс істейміз. Сонан кейін мынау әдеби өлкетану, мысалға қазір өлкетану саласы бір кішкене кенжелеп қалған сала. Біз осы жобаны қолға алайық деп отырмыз. Сонан кейін мынау Жетісудың қалам ұстаған, осы Талдықорғанда жүрген ақындары бар. Солардың тұлғалық қасиетін қалыптастырып, халыққа танытып, сол кісілердің кештерін өткізу ойымызда бар. Талқыда жанр клубының жоспарында бар. Олар әр екі ай сайын әдебиет жауқараларын талқылайды. Алғашқы ретте Тынымбай Нұрмағанбетовтің туындысы таңдалыпты. Ол жақында ғана мемлекеттік сыйлыққа ие болған «Періштелер өлімі» романы. Мұнан бөлек тізімде кезегін күтіп тұрған бір шама әдеби шығарма бар. Сонан кейін Толстойдың «Крейсер» санатасын таңдап алдық. Бұйыртса оның да жүргізетін модераторы белгілі болды. Соны оқып болғаннан кейін онда осы жерде отырып талқылаймыз. Мүмкін ол талқыға кейінректе Алматыда жүрген, Астанада жүрген қабырғалы қаламгерлерді шақырармыз. Бұл енді қосымша жанама қызметтер. Ол біздің ішкі байланысты арттыру, таныстығымызды арттыру деген сияқты сондай талқылар болып тұрады. Жетісу жерінде құрылған әдеби клубтың атауы да ерекше. Жанр. Неге таңдау дәл осы сөзге түсті? Біз жанр таңдаған кезде, жанр деген аттың бұрын қазақ жерінде
пайдаланылмағанын, және ол әдебиет, қой, әдебиет десе қай жанрда жазасын деп сұраймыз, соның бәрін қамтитын бір ұғым ретінде таңдап алдық, ұсыныс тастаған кезде барлығы осыған тоқтады. Келер ай басында жанр әдеби клубының презентациясы өтеді. Мүшелікке қабылданғандарға арнайы куәлік беріледі. Қазіргі уақытта дайындық жүріп жатыр. Мүше болу үшін ұйымның өзіндік шарттары мен талаптары бар. Бастысы адал, әдебиетке жанашыр болуы шарт. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Есірткіге жарнама жасаған азамат ұсталды. Бұл туралы облыстық полиция департамент өкілдері хабарлады. Күдікті синтетикалық заттарды саудалайтын нүктелерін жүйелі ауыстырып отырған, әрі халық көп жүретін жерлерде белгіні бояумен қалдырып отырған. Оқиға Талдықорғанда тіркелген. Азаматтың заңсыз әрекетін тұрғынның бірі байқаған, қылмыс үстінен түскен. Екеудің арасында жанжал туындаған. Оқиға орнына шұғыл жеткен патрульдік полиция ротасының қызметкерлері бойтақ салауға тырысқан күдіктіні іздеп тапты. Қазір осы іске қатысты тергеу жүргізілуде. Қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 1996 жылы туылған Талдықорған қаласының тұрғыны ұсталып қамауға алынды. Оны жеке тінту барысында барлық айғақтық заттар тәркіленді. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 299 бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Сотқа дейінгі тергеу аяқталған соң іс материалдары сот органдарының қарауына жіберіледі. Алматы облысының төтенше жағдайлар департаменті ескертеді. Қазгидрометтің 2021 жылғы 20 қаңтардағы дауылды болжамына сәйкес 22-23 қаңтарда өңіріміздің кей жерлерінде қатты жауын шашын, қар жауат, бұрқасын жел тұрып, тұман көктайғақ болады. 22 қаңтар күнді және 23 қаңтарда түнде жел солтүстік батыстан сол оңтүстік батысқа ауысып, секундына 15-20 метр, кей жерлерде екпіні 23-28 метрге, тіпті секундына 30 метр және одан да көп болу мүмкін екенін ескертеді. Дауылдың болу ықтималдығы 85-90%. Сондықтан да төтенше жағдайлар департаменті азаматтарды ауарайының өзгеруін бақылап, сақтық шараларын ескеруге шақырады. Талдықорғандық самбошы жасөспірімдер өңірлік біріншілікке дайындалып жатыр. Алматы облысының чемпионаты наурыз айында өтеді деп жоспарланған. Ол жарыс балғын балуандар үшін маңызды, өйткені жеңіске жеткендері мамырда Қазақстан чемпионатына жолдама алады. Гауһар Қанатбектің жасы 14-те, самбомен тұрақты түрде айналысқанына 2 жыл болды. Қазір күрестің әдіс тәсілдерін жақсы меңгеріп алған. Әсіресе жамбас иықтан асыра лақтыруды тамаша орындайды. Самбо өте қызық спорт деп айтуға болады. Басқа спорттан қарағанда маған самбо по душе дейді ғой, жаныма жақын. Өзін қорғауға мүмкіндіктер көп болады. Жас балуандардың барлығы самбо күресін 2 жылдан бері сергетіп келеді. Былтыр елдегі пандемияға байланысты ешбір жарысқа қатыса алмады. Сондықтан наурыз айында өтетін облыс біріншілігі жас балуандар үшін алғашқы ірі бәсекесі болмақ. Дәш Құрышбаева, Динара Жұмабаева, Ербол, Алдухан, солардың орынбасарлары, келешекте солар сияқты Қазақстан чемпионы, әлемнің жүлдегерлері, Азия чемпионы, Дилда сияқты Азия ойындарының жеңімпазы болсын деп солардың резервтерін дайындап, 2 жыл болды, жасөспірімдермен айналысып отырмыз. Талдықорған қаласының мектеп оқушылары 6-7 класстың балалары. Мамандардың айтуынша, болашақта Алматы облысы құрамасында лайықты өнер көрсететін ізбасарлар өсіп келеді. Бабы мен бағы қатар шапса, биылғы жоспарланған түрлі деңгейдегі жарыстарда топ жарары сөзсіз дейді бапкерлер. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы. Бүгінге осы, келер күні амандықта қауышайық. Сау болыңыздар.